Жапонияда жыл сайын 500-ге жуық мектеп жабылады. Бұл жергілікті биліктің келтірген деректері. Себебі оқитын бала жоқ. 2002-2020 жылдары ел бойынша бас аяғы 9000 білім ордасы есігін бір жола жапқан. Сарапшылар туу көрсеткішінің тым төмендеп кетуі мектептердің жаппай жабылуын тездетті дейді. Мәселен, 5000 тұрғыны бар Дэнгэй ауылындағы оқу орындарының азаю осы жердегі танымал тау шаңғы курортының жұмысын тежеді. Соңғы деректерге қарасақ, былтыр елде туу көрсеткіші 800 мыңға дейін азайған екен. Бұл кейінгі 8 жылдағы ең төменгі деңгей. Үкімет басшысы Фумио Кисида бұл мәселеге алаңдап, балаларға бөлінетін қаржыны екі есеге көбейтті.